Павлодарда әр түрлі ит тұқымдарының көрмесі өтті. Онда лабрадордан бастап, француз бульдогына дейінгі ит түрлері көпшілікке ұсынылды. Көрмеге өзге қалалардан да ит баптаушылар келіп қатысты. Толығырақ алдағы материалымызда. Көрмеге ит өсірушілер үй жануарларының әр түрлі тұқымын ұсына келген. Кейбір қатысушылар өзге қаладан ат басын бұрыпты. Шара барысында жануарларға баға беріліп, үздіктерге марапаттар табысталды. Біріншіден иттер өз тұқымы мен стандарттары бойынша бағаланады. Стандартқа жақындаған сайын ұпай жоғары болады. Оларға тамаша, өте жақсы және жақсы деген бағалар беріледі. Сонымен қатар өзге титулдар қарастырылған. Байқау негізінде иттер 7 топқа бөлінеді. Әр топтың өз критерийлері бар. Мысалы, жануарлардың өсуі бойынша. Егер ит 35 сантиметрден жоғары болса, ол 6-шы топқа орналастырылады. Тым аласа болса, 7-шы топқа ығыстырылады. Иелері кезекке тұрып, жануарларды рингке шығарды. Онда жануарлар жоғарыда аталған стандарттар бойынша бағаланды. Содан кейін иттің психикасы да сараланды. Бүгін мен сібір хаскиін көрсеттім. Бұл жас ит. Бүгін жасөспірімдер арасында Қазақстанның чемпионы атанды. Мансап жолы әрмен қарай жалғасады. Қазір аздаған маусымдық құбылуы бар. Бұл жағдай жеңіске жетуімізге кедергі келтірген жоқ. Біз кішкентайдан бері аңшылыққа барып жүреміз. Ит өзін жақсы көрсетеді. Тағы не айтуға болады? Жаңа ғана Уысупкада жақсы көрсетті өзін. Ұйымдастырушылар 42-те иттердің қатысуымен тағы бір шара өткізуді жоспарлап отырғандықтарын атап өтті. Ол кезде жануарлар жылдамдықтарын көрсететін болады. Жанасыл Серікбол, Артур Поляков, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.